Кеш жарық, қалайсыздар? Сіздерге осы өзім жақсы көретін осы әдемі үлгінің қалай тағу жолын көрсеткім келіп тұр және диадеманы бірге қосып тағамыз. Қараңыз, бұл үлгінің бір жақсы жері: осылай қойсаңыздар болады, шетінен қойсаңыздар да болады, болмаса былай орап аласыздар да, артқы жағына былай салып жіберсеңіздер де болады. Қараңыздар, міне, болмаса былай орап орап келіп, мына бір шетке роза гүл қылып қыстырып қойсаңыздар да, өте әдемі болады. Қазір көрсетемін. Міне, кәдімгі ұзын шарфты бас жағын қайырамыз да, осылай артқы жағына қарай бір байлап аламыз. Уақыт жетсе, жақсы болады. Мынаның ішкі жағына байлап аламыз, болмаса қыстырсаңыздар да болады. Мен бірақ түйрегіштен қорқамын деп па. Міне, мына екіншісін алып келеміз да, бұны білесіздер, бұл жағын, иә, бұны тағы да байлаймыз. Үшіншісін дәл солай тағы қайтарып, міне, үшіншісін тағы да қайтара артына байладым. Қараңыздар, тамағым қырылып қалды ғой. Ішкі жағына. Сонымен, мынау арты осылай қалды. Осыны жаңағыдай былай әртүрлі қылып алсаңыздар болады. Осы диадеманы былай қосасыздар. Сонымен, дайын болды осындай әдемі гүл. Арты осындай болады. Мына жағын өздеріңіз білесіздер, қалай жасайсыздар.